Жұбаныш Жексенұлы бұған дейін сұхбатқа келгенде белсенді еді. Соңғы кездері камера көрсе, ат тонын ала қашатын болған. Өйткені әншінің шығармашылығынан көрі, жанұясы жайындағы жаңалықтар желіде есіп тұр. Сондықтан болар, тілшілер сауал жолдаса бітті, өнер иесі тығырыққа тіреледі. Жұбаныштың өнеріндегі жаңалықтарын қалт жібермейтін халық былтырдан бері әншінің жеке өмірі мен жанұясына қызығушылық таныта бастады. Өткен жылы өзге ұлтпен құда болуы және орындаушының бөтен бикешпен түскен дәл осы суреті желідегі жұртты бір дүрліктіргені бар. Қоймайсыңдар сендерді. Содан бері Жұбаныш сұхбатқа сараңдау, журналистердің сұрақтары қытығына тисе құтылуға асығып тұрады. Ал жұлдыздардың жеке өмірі жайлы қарапайым халықтан бөлек әріптестері де білуге құштар. Сұхбат сәтінде тілшінің өзін тергеуге алады. Ол не істеп жүр десең? Ол тағы не білдірді десең? Ал телевизия саласында толағай тәжірибесі бар Динара Сатчан соңғы кездері камера алдында қобалжуды әдетке айналдырыпты. Как будет душевная? Айтпақшы, опмай-опмай шыққалы бұл жігіттердің өмірі күрт өзгерген. Аталмыш хиттің дарманға тарағалы, бақай тобының солисі күнделікті бетін әрлеп жүретін көрінеді. Сұхбат кезінде құпияның құлпы ашылды. Миллион жинақ алды. Май, май.